Қымбатты көрермен, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан бір емес, бірнеше мейманымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныстыра өтейін. Таныс болыңыздар. Шығармашылық академиясы, балалар және жасөспірімдер театры үйірмесінің жетекшісі Саенова Сандуғаш Асқарқызы. Және үйірменің оқушылары, үйірме мүшелері деп айтайық. Нұрмағамбетова Меруерт және Амангелді Айленұр бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Таңшы уақыты болсын, қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы, керемет. Өте жақсы. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Әдеттегідей амандық саулық сұрасып, көңіл-күйлеріңізді анықтап болсақ, ендеше өздеріңізбен сұхбатқа кезек берейік. Қателеспесем, осы жақын арада мектеп ішілік, театрландырылған оқушылар арасында фестиваль байқауы өткен болатын. Осы байқаудың ұйымдастырушысы Сандуғаш ханым өзіңізсіз. Ендеше ең алдымен сіздің өзіңізден бастайық. Аталмыш театрландырылған фестиваль байқауының негізгі мақсаты қандай болды? Және өз мақсатын ақтай алды ма? 2024 жылдың 18 қаңтарында жалпы осы мектептердің және де қосымша білім беру мекемелерінің арасында, оқушыларының арасында театр бұл өмір атты қалалық байқау ұйымдастырылған болатын. Жалпы бұл әдістемелік кабинеттің және де шығармашылық академиясының жоспарына сәйкес өтті. Негізгі басты мақсаты осы балалардың шығармашылығын шыңдап, әрі қарай дамыту және де кішкене болса да балаларды танымал ету. Сол осы біздің байқауымызға, фестиваль байқауымызға 16 топ қатысты. 16 топ? Иә, 16 топ, 16 қойылыммен қатысқан болатын. Бұл 16 мектептен есептеле ме? Әлде бір мектептен бірнеше үйірме оқушылар қатыса беруге болады ма? Мысалы, бір мектептен екі үйірме болса, болады қатысуға, иә. Иә, енді өзінің мақсатын жүйелі түрде, мақсатты түрде анықтады, ақтады деп айтып жатырсыз. Енді 16 бұл команда деп айтамыз ба? 16 театрландырылған үйірменің ішінде сіздер жүлделі үшінші орынға ие болып отырсыздар. Негізі қандай критерийлер қойылды бұл байқауда? Актерлық шеберлік қой, ең басты. Актерлық шеберлігіне қарайды, костюм ерекшеліктеріне қарайды, балалардың жалпы сахнаны игеруі және де өздерінің жасына сәйкес шығарманы қоюы. Негізгі тақырып біздер еркін тақырыпты алдық. Өте талантты балдар келді әр мектептен. Мектептен емес, және қосымша білім беру балдар да келді. Мектептің балдары енді оларға жеңілірек, өйткені олар бір жастағы балаларды алып келді. Мысалы, 10 оқитын оқушылар, немесе 9 оқитын оқушылар, ал біз сияқты шығармашылық орталықтарында біздегі возрасттар, балалардың жастары әртүрлі. Мысалы, менің өзімнің театр үйірмесінде 6 жастан бастап 15-16 жасқа дейін балдар араласты, мысалы. Оны не себепті сұрап жатырмын? Себебі, мысалы, күні кеше ғана біздің қаламызда қала мектептеріндегі оқушылар арасында тағы да театрландырылған байқау өткен болатын. Сәйкесінше, ол жердегі қойылған негізгі талаптардың санатынан мынау жатады екен. Мен өзімде қатты қызықтым оқыған кезде, естіген кезде. Балалар қандай да бір ертегіні, не болмаса шығарманы сомдап жатқан кезде, міндетті түрде дүниежүзілік проблемаларды ішіне енгізуі керек. Соны қазіргі заманауи стандартқа сәйкес алып шығу қажет деген сияқты. Дәл осындай талаптар қойылды ма деген сауал болатын. Негізі. Бізде енді қосымша білім мен мектеп болғандықтан жалпы осы театрға байланысты критерийлер болды. Жаңағыдай айтып кеткендей балалардың жас ерекшеліктеріне сәйкес, әртістік шеберлігіне сәйкес, және де міндетті түрде жаңағы өз қойылымның балалардың жасына сәйкес келуі. Сіздер қандай туындыны сомдадыңыздар, балалар? Балалар бізде балалық шақ қойылымын сомдады, өздері айтып берсе де болады. Ендеше Айленұр мен Меруертке сөз берейік. Меруерт, өзің бастай ғой. Жасың нешеде? 12. 12 жастасың. Қазір театрдың негізгі мүшесісің. Балалық шақ шығармасында кімнің рөлін сомдадың, қандай рөлді сомдадың? Оқушы. Оқушы, қарапайым. Негізі театр саған несімен қызық? Бала кезден, бұл енді театрды біз ұлы өнер, тірі өнер деп жаңа ғана алдыңғы қонағымызбен айтқан едік. Бірден театрға келу қиын болмай ма өзіңе сабақпен алып жүру деген? Жоқ, қиын емес. Театр маған хобби сияқты өте ұнайды. Театрда еркін жүремін, күлемін. Маған театр ұнайды. Өзім мектепке де үлгеремін, театрға да баруға үлгеремін. Өзіңнің қатарластарың негізі волейболға барып жатады кейбіреулері. Кейбіреулер тіпті күрес, не болмаса, қандай да бір музыка болсын, сурет салу болсын. Сенің театрда таңдауыңа не себеп болды, несімен қызық болды саған театр? Әлде үйдегілер айтты ма, театрға барсайшы деп? Жоқ. Ең басында мен биге қатысатын. Сол биден бізде театрға сабақ беруші еді. Сол кезден бастап театрға барып, мен қызығып кеттім. Содан кейін театрға
бөлек барып жүрдім. Қанша жыл болды театр үйірмесінде мүшелікте жүргеніңе? 4-5. 4-5 жыл болды, е? Қазір рөлдерді сомдау саған қиын ба? Қатты қиын емес. Мысалы, театрда рөл сомдайтын адам бірден күл десе күле салу керек болады, е? Жыла десе жылай салу керек болады. Олардың барлығын жетекшілерін үйрететін шығар. Е? Жақсы. Ал, Айлинұр, сөз өзіңде. Сен жасың нешеде? 10. 10 жастасың. Саған қанша жыл болды театр үйірмесінде жүргеніңе? 2. 2 жыл болды. Балалық шығармасында кімнің рөлін сомдадың? Ораз. Ораздың? Ораз деген ол қандай жігіт екен? Тентек бұзық. Тентек бұзық, иә. Тілазар сондай бала ма? Бірақ сенің түріңе қарасам, ол рөлге келмейтін сияқтысың ғой, сен жуас сияқтысың. Қиын болған жоқ па рөл сомдау? Мүлдем қиын болған жоқ. Ой, тентектік менен қалған ғой дейсің, иә. Негізі қазір эфирде өзің қобалжып отырған шығарсың, бірақ рөлді сомдау саған сахнада мүлдем қиындық тудырған жоқ, иә? Негізінен. Театр саған несімен ұнайды? Мен басында деген інілерім мен қарындасымның театрын көруге барған кезі, театр маған сол кезі қатты ұнаған, сол үшін мен қатысқым келді. Қатысып жүрсің, қазір үйреніп жүрсің, иә? Бұл енді байқау ғой, фестиваль байқау. Байқаудың ауыртпалығын негізі сендер түсіне бермеуі мүмкін бұл балалар. Бірақ қобалжу болған шығар, иә? Сахнаға шығып, көптің алдында өнер көрсететін кезде сөзімді ұмытып қалсам қалай болады деген сияқты, иә? Болған шығар. Қобалжуды қалай жеңесіңдер сондай сәтте? Ерберт, бастай ғой. Бәрі жақсы болады. Уайымдама, бәрі жақсы өтеді. Дымда болмайды. Кішкене қате өтеді. Дымда болмайды. Әй, ештең етпейді. Кім қателеспей жатыр дейсің ба? Айлинұр, сен қалай жеңесің қорқынышыңды? Мен деген басында ойладым. Ана көп, көп зрительдер болады деп. Соған уайымдадым. Зритель көп екен сен ойлағаннан? Әлде аз ба екен? Көп. Көп екен, иә? Қорықтың ба сахнаға шыққанда? Иә. Сосын қалай жеңдің қорқынышыңды? Мен деген спокойно ұстадым өзімді. Өзің еркін ұстадың, иә? Иә, енді балалардың театрда өнер көрсету, оның үстіне бұл үлкен жеңіс, әрі жеміс болса керек. Себебі қазір театрға қызығатын жастардың қатары біз көп деп те айта алмаймыз, бірақ мүлдем жоқ деп те айта алмаймыз. Себебі көрмес түйінді көрместігінен аулақпыз. Бірақ балалардың қызығушылығын театрдың арнасына қарай бұрмалау үшін не істеу керек деп ойлайсыз, Сандуғаш ханым? Қандай бір тактика ма, методика ма бір нәрсе қолдану керек шығар? Негізінде біздер міне жаңа Алинұр айтып кетті ғой, мен қарындасыммен інімнің театрын көріп, қойылымын көріп, содан кейін қатыстым деп. Жалпы мен өзім осы театр саласында жүргеніме көп болған жоқ. 2 жылдай болды. Біз мына 27 наурыз халықаралық театр күнінде 2 жыл қатарынан ата-аналарға есептік концерт ретінде, қойылым концерт ретінде сондай қойылымдар қойдық. Сол кезде көруге келген балалар көбісі жазылды содан кейін. Яғни мен ойлаймын, балаларды мысалы дайын емес деп сахнаға шығармасаң, ол солай қалып қоя береді. Кішкене бала ашылғаннан кейін оны сахнаға міндетті түрде шығару керек. Ол сөзін ұмытып қалсын, жаңа сіз айтып отқандай кішкене қобалжысын, ондай бәрімізде болады. Иә, әрине. Ол үлкен адамда да болады. Оның қасында ол балаларға ештеңе етпейді. Сондықтан мен ойлаймын, сахнаға мейлінше көп шығару керек балаларды. Өзіміздің ішкі іс шараларға, мысалы ведущий ретінде болсын, немесе бір кішкентай рөл болса да, өлең оқысын, солай сахнаға шығару керек. Иә, негізі балалардың сахнаға шығып, мысалы рөлін сомдау кезде қандай да бір қателік жібергені, әлде сөзін ұмытып қалғаны біз үшін ештеңе етпейді деп қараймыз ғой, бала ғой, әлі шығар шыңы биікте деген сияқты. Бірақ ол баланың өзі үшін стресс болуы мүмкін ғой. Мен сөзімді ұмытып қалдым, ертең маған жетекші ренжуі мүмкін, не болмаса айқайлауы мүмкін, ата анам ренжуі мүмкін, үміттерін ақтай алмадым деген сияқты. Айта берсек, қазір мен саусағымды жетпей қалады, бірінші себебі бар. Осындай кезде методист адамның өзі яки жетекшісі сіз белгілі бір ықпал етуіңіз керек болады. Сіз қандай тәсілдерді жиі қолданасыз сонда балаларға? Енді ұмыту ондай болады балада, сахнада ұмыту болады. Содан шыққаннан кейін енді барынша балдаға қолдау көрсету, яғни оны ұрсып олай сұрасаң, содан кейін барып
ол мүлде мысалы сахнаға шыққысы келмей қалуы мүмкін келесе. Mm-hmm. Оның ойында қалып қояды, мен тағы ұмытып қалам, апай маған ұрсады деген сияқты. Сол себепті енді шыққанан кейін біздер міндетті түрде талқылаймыз. Mm-hmm. Балалар кім қалай ойнады мысалы, немесе видеоға түсіріп алсам, соны көрсетуге тырысам. Әркім өзінің қателігімен жұмыс жасай білу керек. Mm-hmm. Мысалы айтамын, не сен мына жерде осылай жасап тұрсың. Енді сен келесіде осы қателігіңді қайталамауға тырысу керек. Mm-hmm. Мысалы, жалпы өзімізде театрларда, үлкен қойылымдарда, гастрольдік сапарда жүреді ғой. Олар мысалы бір қойылымды 10 рет, 20 рет қояды, иә. Mm-hmm. Ал біздің балдар енді балалар кішкентай болғасын өтіп қоя алмайды, олар mm-hmm. жалығып кетеді, иә. Мысалы, бір рет ертегі қойсақ, келесіде олар уже жануардың кейпін ойнағысы келмейді ғой. Уже адамның рөлін ойнағысы келеді деген сияқты. Сол себепті олар енді бір қойылымды бір 2 рет, 3 рет әрекетсе қойуы мүмкін. Mm-hmm. Сол кезде өзінің қателіктерімен жұмыс жасап, келесі қойылымда барынша жақсы ойнап шығуға тырысады. Mm-hmm. Енді балалардың болашағына өздерімен бірге көз жүгіртіп келіп отыр. Болашақта қандай маман иесі болғыларын келеді? Кім болғыларын келеді жалпы? Меруерт? Мен актер, әлде артист болғым келеді. Mm-hmm. Театрда ма, әлде кинода жүреге, әлде екі жақта да жүре бересің ба? Білмеймін әлі. Әлі негізі мамандық таңдаған жоқсың, а негізі қызығатының осы әртістік болып тұр, сәйкесінше сен театрға келіп отырсың. Ал Әлинер кім болады екен? Актер болғым келеді. Сен де әртіс болғың келеді. Кинода ма, театрда ма? Театр мен кинода. Екеуінде де жүре бересің, ә? Әйтеуір ыңғайы келсе, иә, ебін тауып, екі асап жіберемін деп отыр ғой Әлинер, иә. Негізі осы театрда жүрген адамдар көбіне әдебиетке жақын болады, өлең оқығанды жақсы көреді. Меруерт, бір қонақ кәдеге өлең сұрасақ қалай қарайсың? Бір өлең бар ма өзің білетін, ерекше жақсы көретін? Бір куплет жарайды, бір шумақ. Скороговорка айтып берсе болады. Негізі Меруерт бізде орыс тілді қыз, орыс мектебінде оқиды, орысша оқиды. Бірақ осы театрда жүріп, қазақшаны да бірге жақсы алып жүр. Қазақша да, орысша да рөлдерді ойнай береді. Мен тіпті сөйлегеннен акцент бар екенін аңғарып та отырған жоқпын. Өте тамаша, керемет. Жаңылтпаш айта аласың ба? Біз қайталап көрейік соңынан, сенің. Жили-были три китайца, як-як-цидрак-цидрак-цидрак-цидрони. Жили-были три китайки, цыпа-цыпа-дрипа-цыпа-дрипа-дрим-папонь. И все они переженились, як на цыпе, як-цидрак на цыпе-дрипе, як-цидрак-цидрак-цидрони на цыпе-дрипе-дрим-папонь. И у них родились дети, у яка с цыпой шах, у як-цидрака с цыпой дрипой шах-шарах, у як-цидрак-цидрак-цидрони с цыпой дрипой дрим-папонь, шах-шарах-шарах-широни. Мен жили-были деген жерден түсіп қалдым ау деймін. Менің аялдамам сол жерден келген сияқты. Мен арқада қарқар бар, қарқарда ағарқар бар, ағарқарда марқарқар бар деген басқа ештеңе айта алмайды екен негізі. Балаларға жаңылтпаш айтқызу олардың негізі артикуляциясына ерекше ықпал ететіндігі белгілі. Сәйкесінше, олар театрға шыққан кезде, рөл сомдаған кезде айтарлықтай пайдасын береді. Бұдан бөлек қандай методикаларды ерекше қолдануға болады негізі? Менің негізгі өзімнің басты мамандығым педагог-психолог. Сондықтан да мен театрға келген балаларды ең басында, егер бала бір-бірін дұрыс танымаса, онда оларда сахнада да бірге жұмыс жасай алмайды ғой. Сол себепті бірінші біздер міндетті түрде балалармен танысу жаттығуларын жасаймыз. Мен өзім методикам сондай, ең бірінші балаларды барынша достастырып алғым келеді. Қазір неше жастан бастап қабылданады бұл театрға? Біздерде 6 жастан бастап, 7 жастан бастап қабылданады, бірақ 7 жас? 7 жастан 15-16 жасқа дейін. 15-16 жасқа дейін. Жақсы, соңғы сауал болсын, болашаққа жоспар қандай? Қысқа, нұсқа? Болашақта енді осы балаларды барынша сахнаға шығарып, сахнаға бейімдеп, алға қарай бір өмірлеріне кішкентай да болса түрткі болу. Иә, рахмет ендеше Сандуғаш ханым бағдарламамызға келіп, сұхбат бергендеріңізге. Әлинұр, Меруерт, болашақтарыңыз жарқын болсын. Алдағы уақытта өздеріңіз қалаған арман тілектеріңіздің барлығы орындалсын. Ал Сандуғаш ханым, сіздің шапқан жерден бәйгі алып, атқан жерге тараған шәкірттеріңіздің, оқушыларыңыздың қатары арта берсін деген ашарма тілегімізбен бүгін біз эфирімізді қорытындылаймыз. Қымбатты телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Бір жарым сағат көлемінде сіздермен бірге болып, танымды ақпараттармен таныстырып, қонақтарымызбен сүбелі сұхбат жүргізген мен Амангелді Атабайұлы және Ақтөбе телеарнасының шығармашылық техникалық топ ұжымы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болғай.